Құрметті қазақстандықтар, өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев коронавируспен күресіп жатқан медицина қызметкерлеріне көмек көрсету туралы тапсырма берген. Осыған орай бүгін премьер-министр Асқар Ұзақбайұлы Мамин мемлекеттік комиссияның отырысын өткізіп, арнайы шешім қабылданды. Оған сәйкес медицина қызметкерлері жұмысының қауіптілігіне қарай үш топқа бөлінген. Бірінші топ. Бұл реанимация бөлімдерімен қоса алғанда жұқпалы аурулар стационарларының дәрігерлері, орта және кіші медицина қызметкерлері барлығы 3284 маман. Олардың жалақысына үстемақы айына 850 мың теңгені құрайды. Яғни орташа айлығын қосқанда олар айына шамамен 1 миллион теңгенің үстінде алады. Екінші топ. Провизорлық стационар мен жедел жәрдем қызметкерлерінің дәрігерлері, орта және кіші медицина қызметкерлері барлығы 11951 маман. Олардың үстемақысы айына 425 мың теңгені құрайды. Яғни орташа айлығының қосқанда олар айына шамамен 600 мың теңге алады. Үшінші топ. Карантиндік стационар дәрігерлері, орта және кіші медицина қызметкерлері, санитарлық дәрігерлер, жедел жәрдем жүргізушілері және тағы басқалары. Барлығы 10994 қызметкер. Олар айына 212 мың теңге үстемақы алады. Яғни орташа айлығын қосқанда олар шамамен 380 мың теңге алады. Сонымен қатар, медицина қызметкерлерін денсаулығы мен өмірін сақтандыру мәселесі де пысықталды. Олар ауырып қалған жағдайда 2 миллион теңгенің мөлшерінде сақтандыру төлемі беріледі. Құдай сақтасын, бірақ егер медициналық қызметкерлер қайтыс болған жағдайда 10 миллион теңге мөлшерінде төлемақы беріледі. Бұл жаңалық тек дәрігерлердің ғана емес, барша қазақстандықтардың рухын көтеріп, көңілін серпілтеді деп ойлаймыз. Иә, қазір күрделі де қиын уақыт, бірақ бұл қиындықтан қашу, еңсені түсіру дегенді білдірмейді. Елімізде күн сайын жүздеген волонтерлер, меценаттар қайырымдылық жасауда, өнер адамдары онлайн концерт беруде, одан басқа да мейірімділік мысалдары өте көп. Осының барлығы рухымыздың мықтылығын дәлелдейді. Бұл шараға бизнес өкілдері де атсалысуда. Бір мысал келтірейін, Картель, Кейсел, Мобайл Телеком сервис компаниялары коронавируспен күресіп жатқан барлық дәрігерлердің тегін ұялы байланыспен қамтамасыз етті. Төтенше жағдай кезінде елімізде 20 мыңнан астам медицина қызметкерлеріне тегін байланыс және интернет пакеті берілді. Мемлекеттің өз азаматтарына деген қамқорлығы осындай қиын кезде көрінеді. Президенттің тапсырмасымен 18 наурыздан бастап шетелдегі 7702 Қазақстан азаматын мемлекет өз күшімен елге әкелді. Мемлекет тағы да 752 азаматты әкеледі. Бұл мемлекет басшысының ерекше бақылауында тұр. Как вы знаете, главой государства была поставлена задача по поддержке медицинских работников, которые сейчас ведут борьбу с коронавирусом. Сегодня премьер-министр провел заседание Государственной комиссии по реализации данного поручения. Было вынесено следующее решение. Так, медицинские работники поделены на три группы риска. Первая группа риска – это врачи, средние и младшие медицинские работники инфекционных стационаров, включая отделение реанимации. Всего это 3284 специалиста. Размер их надбавки в месяц составит 850 тысяч тенге. Если прибавить среднюю зарплату, то в месяц они будут получать свыше 1 миллиона тенге. Вторая группа риска – это врачи, средние и младшие медицинские работники провизорных стационаров и скорой помощи. Всего это 11 951 специалист.
Размер надбавки составит 425 тысяч тенге. С учетом заработной платы они будут получать около 600 тысяч тенге в месяц. И третья группа риска – это врачи, средние и младшие медицинские работники карантинных стационаров, санитарные врачи, водители скорой помощи и другие. Всего это 10 993 человека. Они получат надбавку в размере 212 тысяч тенге и с учетом заработной платы будут получать порядка 380 тысяч тенге. Отдельно проработан вопрос страхования здоровья и жизни медработников. На случай заболевания страховая выплата составит 2 миллиона тенге. И, не дай бог, на случай смерти медика выплата составит 10 миллионов тенге. Президент дал поручение выделить все необходимые финансовые средства в оперативном порядке, отметив, что героический и самоотверженный труд казахстанских врачей не останется без поддержки государства. Думаю, это хорошая новость. Хочется верить, что она поднимет боевой дух не только медиков, но и всех казахстанцев. Да, сейчас мы переживаем непростой период, но это не повод опускать руки. Жизнь продолжается. Вы знаете, несмотря на кризис, мы начали производить автомобили марки «Шевроле» в Кустанае. Это предприятие будет работать в 3 смены. Естественно, все необходимые дезинфекционные и санитарные нормы будут учтены и будут соблюдаться. Буквально на днях премьер-министр вместе с премьер-министром Узбекистана открыл автосборочную линию. Каждый день сотни волонтеров по всей стране, меценаты, добровольцы, наши артисты проводят, к примеру, онлайн-концерт и доказывают, что место добру всегда есть. К примеру, в Северо-Казахстанской области владельцы ресторанов, кафе и столовых бесплатно доставляют горячую еду врачам скорой помощи, которые работают в круглосуточном режиме. Также бесплатными горячими обедами кормят медицинских работников один из столичных ресторанов. Только за один день было накормлено более 200 врачей. Бизнесмены обещают, что эта акция будет продолжена. А в Алматы одна из международных сетей ресторанов поставляет горячие обеды врачам и сотрудникам силовых ведомств. И это несмотря на то, что им пришлось полностью закрыть несколько своих ресторанов. Особого внимания заслуживают предприниматели, которые переориентируют свой бизнес для выпуска средств защиты от коронавирусной инфекции. К примеру, в Северо-Казахстанской и Акмолинской областях уже начали производить антисептики. Антисептики также начали выпускать в лаборатории Восточно-Казахстанского технического университета. В самое ближайшее время подобные производства будут запущены и в других областях. Компании «Картел», «КСЛ», «Мобайл Телеком Сервис» предоставили бесплатную сотовую связь всем врачам, участвующим в борьбе с эпидемией коронавируса. Более 20 тысяч медицинских работников по стране на период режима чрезвычайного положения получили бесплатные пакеты связи и интернета. В сложных ситуациях познается забота государства о своих гражданах. По поручению президента с 18 марта из-за рубежа силами государства были возвращены 7702 гражданина Казахстана. Еще 754 будут возвращены. Этот вопрос находится на прямом контроле главы государства. Сегодня также на ваши вопросы на онлайн-брифингах ответят министр юстиции и министр здравоохранения. Назарларыңызға рахмет.